Шымкентте 18-24 қыркүйек аралығында жалпы төтенше жағдай қызметкерлері 89 рет шақыртуға шыққан. Оның ішінде өрт оқиғасына 2 рет, жану жағдайына 28, өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметтеріне 37, апаттар медициналық орталығы 6 рет, жедел құтқару жұмыстарына 18 рет барған. Жалпы 4 адам құтқарылды, оның біреуі бала. Қала бойынша 112 және 101 телефондарына азаматтардан 8148 қоңырау түссе, оның 41-і шұғыл жағдай. Жалпы қала бойынша 3 дауылды ескерту туралы хабарлама пысықталып, олар алгоритміне сәйкес барлық мемлекеттік органдарға және қала тұрғындарына жеткізілді. 112 және 101 телефондарына азаматтардан жалпы 8148 қоңыраулар түсті. Оның ішінде шұғылы 41, шұғыл емесі 8107. Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаменті сіздерді қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырады.